Атырау облысына қарасты Жылой ауданы мұнайымен танымал өңір. Қазынаға миллиардтап қаржы құйғанымен құлсары халқына жарыққа не таш жолға жармай отырмыз деп өкпелі. Әкімдіктегілердің мәліметінше шағын қала ішіндегі 250-300 шақырымға таш жол керек. Алайда асфальтты шенеуніктер алалап салып жатыр дейді тұрғындар. Аяғымыз тоқылды. Жылдамағамыз жоқ, келемдеп алдап кетеді. Бұл жаңбыр жауса балшық қайналатын, күн жылыда шаңға бататын жолдың мәселесін көтере-көтере шаршаған жылойлықтардың жанайқайы. Халық үшін жауынды күндері қарым-қатынас қиындап, көлікпен кіріп шығу тіпті мұңға айналады. Әсіресе саз балшыққа сан құлап, діттеген жеріне әрең жететін қарттар мен бала шағаға қиын боп тұр дейді. Далада қалған халық емеспіз ғой, біздің мына көп балалы аналар бар. Балалары үйде, детсадқа апара алмайды, сабаққа апара алмайды. Жауын болған уақыттарында қолдарына таяқ ұстап, жығылып. Ең сорақысы жолымызға тас төсеп беруді өтініп барсақ, жергілікті әкім қаралар көшелерінде басшылар тұрса ғана қолға аламыз дейтін көрінеді. Әкімдерге біздер бардық осы көшенің тұрғындарымен. Олардан ешқандай нәтиже жоқ. Біз әлі сіздердің нелеріңіз, көшелеріңіз жаңа неге тарихқа кірмеген дейді. Мына келесі көшеде кім тұрады? Журналист Сәулеш дейтін тұрады. Ол кісі келгеннен кейін 2 айдан кейін ол кісіге көше салып берді. Оның ар жағында Шәкір дейтін әкім тұрады. Шәкір деген әкімнің айналасы түгел асфальт. А сонда мен түсінбеймін. Қарапайым халыққа асфальт салынбай ма? Сонда айтқаны әкімнің. Көшелеріңді басып тұра ма дейді. Әкімдіктегілер ма? Әкімдіктегілер. Та осылай етті біздерге. Жоқ деп едік, мұнда кешіріңіз дейді. Ал аудандық әкімдіктегі мамандардың айтуынша жол жасалады, бірақ қай уақыт екені белгісіз. Біз сізді соққаннан кейін барып кеттік, планға енгізіліп, алдағы уақытта жасалатын жобаға міндетті түрде енгізілетін болады. Қазіргі таңда 107 шақырым жолды 3 кезеңге бөліп салу жоспарланыпты. Алғашқы 45 шақырымына қазынадан 3 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінеді дейді шенеуніктер. Ал қала орталығында 50-60 жылдан бері тұрып жатқан құлсарлықтар бұған аса сене қоймайды. Жанат Молдашева, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атырау облысы.